армысыздар құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы жүргізушісі мен Бақжан Нұғманова. Студиямызда қонақта құрылыс колледжінің директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Айсәуле Қуанарқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қош келдік. Алғашқы сауалым құрылыс колледжі жайлы ақпарат беріп өтсеңіз. Құрылыс колледжі 1920 жылы құрылған, одан бері сан мыңдаған түлектерді шығарып, және өзінің білім саласындағы айрықша ойып тұрып орын алатын осы Семей қаласындағы Абай облысындағы ең үлкен колледждердің бірі деп айтсақ болады. Тарихы тасқа қашалып жазылған және ғасырдан астам 103 жыл болған колледжіміз туралы ерекше пікірдегі ұстаздарда шәкірттеріміз де көп. Жақсы, оқу орындарыңызда қандай мамандықтар оқытылады, осы жөнінде тоқталып өтсеңіз? Құрылыс колледжінде тек бір профиль саласында оқытылады. Қазіргі заманауи талапқа сай архитектура мамандығы, үйлер мен ғимараттарды салу және пайдалану мамандығы, одан кейін құрылыс саласындағы жол құрылыс техникасы және дәнекерлеу ісі, одан кейін механик дейміз. Және автокран айпшық деп заманның талабына сай сұранып жатыр ғой, сонымен қоса евро ремонтшік деген бар, әрлеу жұмыстарын жүргізетін. Осы мамандықтарды топтастырып, барлығы құрылыс саласына техникалық мамандықтарды білім беруге арналған құрылыс колледж болып есептелеміз. Жақсы, мәдени іс-шараға қатысып жүрген студенттеріңіз көп пе, осы жөнінде айтып өтсеңіз? Иә, енді қатардан қалыспай құрылыс техникалық білім саласын оқып жатсақ та көптеген мәдени іс-шараларға қатысып отырамыз. Енді театрлық қойылымдар болады және жас өнерпаздар байқауы болады. Сонымен патриоттық тәрбиеде ән байқаулары бар. Осыған байланысты құрылыс колледжіндегі сен тұрмен атайын деген әншілеріміз де бар. Студенттерімізді даралап айта кететін болсақ, Бақытгүл бізде тума дарынды деп айтуға болады. Әділіміз бар, гитарист бізде. Баянист баламыз бар. Ерқұлан бар. Темірлан деген баламыз бар. Әр қайсының енді өнерін айта берсең, бүгін тауысып біту мүмкін емес. Колледжде жастар ұйымы жұмыс жасайды және парламент ұйымы жұмысы бар. Сол кісілердің ұйымдастыруымен студенттер арасында өнерлі біз байқай қатты концерттік іс-шара өткізіп отырады. Бұл дегеніміз және қоғамдық жұмысқа балалардың бос уақытын тиімді пайдалануға өте себепкер болып есептелінеді. Жақсы, ұстаздық жолыңызға көз жүгіртсек, қанша уақыт болды осы салада қызмет етіп келе жатқаныңызға? Енді ұстаздыққа не 15 жылдан асты деп айтуға болады. Сол құрылыс колледжінің өзім түлегімін, 2008 жылы бітіріп, сол колледжді тәмамдаған бетте ұстаздық жолын сол шәкірттермен бірлесе отырып, зеңге қағысып, бірге бастадық. Оқыта жүріп, өзімізде оқып үйрене білдік. Ұстаздықты айшықтап тұратын алдынан шыққан шәкірттерінің білімді болғаны ол ұстаздың ұстанымдығынан көрсетеді деп ойлаймын. Ұстаз да оқушы да ұшталатын қарындаш тәрізді. Күнделікті ізденіп, жаңа бағытта заманауи білім беруге тырысып келе жатыр. Осы күнде де ұстаздығымызды жалғастырып, студенттерге өзіміздің білгенімізді үйретіп, аянбай келе жатырмыз. Тамаша, осы оқу орнының студенттері әлемдік байқауларға қатысып, орын алғанын білеміз. Осы жайында кеңінен тоқталып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз. Өздеріңізде әлеуметтік желі арқылы да қазір колледжімізде әлеуметтік Instagram, Facebook, тағы да басқа әлеуметтік желілерді желіде есіп ақпараттарымызды күнделікті өткен іс-шараларымызды да қатысқан іс-шараларды да салып отырамыз. Соның ішінде шоқтығы биік, шоғырланған, ворлс килос қозғалыс деп айтуға болады. 2014-15 жылдардан бері осы күнге дейінгі аралықтарда 43 құзыреттілігі бойынша бірінші орынды алып, Қазақстанның атынан әлемге бірнеше рет дөңгеккен қатысып, өзіміздің ойымыз, орнымызды айшықтап алдық деп айтуға болады. Қазіргі таңда да дайындық үстіндеміз, осы көктем айларында қалалық іріктеу кезең өткізіледі. Сол іріктеу кезеңінен өткеннен кейін республикалық кезеңге жолдама алады. Енді студенттерімізді біз қазіргі таңда білгенімізбен үйретіп, шетелдермен іс тәжірибе алмаса отырып, балаларымызға білімді, білікті үйретіп жатырмыз. Соның арқасында білімді бала тәрбиелеп, білімді шәкірт беретін болсақ, ол Қазақстанның келешек жастар болашағы деп есептейміз. Біздің негіз іргетастан қалану керек. Құрылыс колледжінің берген білім сапалы білімнің арқасында қаламыздың көркеюіне өзіндік үлестерін қосады. Осы арқылы біз әлемдік чемпионаттарға да қатыса аламыз. Тамаша, оқу орындарыңыздың басты ерекшеліктерін атап өтсеңіз. Басты ерекшелігі негізі нарық
заман талабына сай сапалы білім бере отырып, тәрбиені тәртіп келе отырып, келешекте қоғам өміріне араласа алатын, өз ойын айта білетін, пікір алмаса алатын студенттерді дайындау. Жақсы, ендігі сауалым, студенттердің білім алу үшін жағдайлар қарастырылған ба? Иә, әрине, жағдайлар қарастырылған. Студент болғаннан кейін студенттің екінші үйі болу керек. Біздің жатақханамыз бар. Жатақханамыз және алыс аймақты елді мекендерден келген студенттерге арналған. Сонымен қоса асханамызда жұмыс жасайды және спорт зал, кітапхана барлығы. Енді ойдың көкжиегі білімнің биігінде жүру үшін кітапхана мен сусындау керегін өзіңіз де білесіз. Оқып рухани азықтандыратын кітапхана мен білім алмаса отырып үйірме жұмыстары да қарастырылған. Сынып сабақтарына біткеннен кейін сынып сағаттар өткізіледі және қосымша үйірмеге болады. Барады. Балалар осылардан іс тәжірибе алмаса отырып өздерінің уақыттарын қызықты өткізіп, қалай зымырап өткен уақыттарында білмей қалады ғой. Студенттік шақтардың ең қызықты көп сәттерінің бірі оқу орны мен жатақханада өтетін. Өзіңіз де білесіз, студент болып талай қызықты бастан өткіздік қой. Жақсы, үйірме деп қалдыңыз. Осы жайында айтып өтсеңіз, қандай үйірмелер бар? Енді әр бала жан-жақты болып келеді деп айттым иә, және өнерге де жақын болады, құрылыс саласына жақын болады, спортқа жақын болады деген сияқты. Спорттық секциялар, волейбол, тоғызқұмалақ, үстел теннисі бар. Сонымен қоса және құрылыс саласында әрлеу жұмыстары, тасқалау, дәнекерлеуші үйірме жұмыстары бар. Сосын мәдени салада парасат үйірмесі бар, саналы ұрпақ, адалдық үйірмесі бар. Осының барлығы әр бала өзінің таңдауын жасап, оқу жылы басталған кезде осы үйірмелерге тіркеледі. Сол арқылы ол кісілер өздерінің өнерін көрсетеді. Сонымен қоса құрылыс саласында қазіргі дамып тұрған макет дейміз ғой, енді болашақта өзінің ғимаратын қалай елестетеді, немесе қазіргі тұрғын үйлердің макеті умный дом деп жатады, ақылды қалашық. Осыларды салып өздерінің бір ерекше туындыларын, бойындағыларын көрсете біледі. Алған білімін іс тәжірибемен өндірістік мекемелерде өте отырып, алған білімін ары қарай жәнегі үйірме жұмыстарында нықтай түседі деп айтуымызға болады. Тағы да бір айта кететіні, құрылыс колледжінде айшықты, қазіргі таңда заман талабына сай құзыреттілік орталық жабдықталған. Осы құзыреттілік орталығында құрылыс саласына керекті барлық техникалар заман талабына сай жабдықталып, өндірістік іс тәжірибеден студенттеріміз сол жерден өтеді оқу іс тәжірибесін. Оқу өндірістік ісі жөніндегі директордың орынбасары Арай Серіжанна тікелей өзі қадағалап, әр баланың сол станокпен және құрылғымен жекелей жұмыс жасауын қадағалап отырады. 3D форматтағы принтерларымыз бар. Қазіргі таңда отандық өнім ретінде құрылыс колледжінің эмблемасын шығарып, магнит ретінде табыстаймыз. Болашақта да әлі жасалып жатқан проектілер көп, сол жобаларды өздері жасап таныстырады деген ойдамыз. Таяуда ғана құрылыс колледжінде экскурсия болып, қаламыздағы барлық оқу орындары, мектеп және колледждің басшылары кеп көріп кетті. Бәрі тәнті болып, тамаша болып, көзбен көріп қолмен ұстағанға жетер ештеңке жоқ. Барлығы іс тәжірибеде сол жерде мастер класс көрсетілді, шеберлік сағаты, шеберлік сағаттарында және құрылғылармен өздерде жұмыс жасап, келешекте өздерінің балаларын және туысқандарын осы колледжге бағыттау керек екен деп өздері де ой түйіп кетті. Алдағы уақытта енді кәсіптік бағдар беру жұмыстары жүргізіледі ғой. Кәсіптік бағдар беру жұмысындағы осы қаладағы және ауылды елді мекендердегі естіп жатқан, естімей жатқан баршасын құрылыс колледжіне шақырамыз. Келіп құрылыс колледжінің оқу орнын көріп, және де студентке жағдай жасалды ма дегендей, жатақханасын, асханасын, спорт залын, құзыреттілік орталығымыз деп көруге болады. Біздің есік әрқашан мен жанам деген студентке ашық қой, болашақ талапкерлерге де. Жақсы, ендігі сауалым, оқу орнын тамамдаған студенттер жұмыспен қамтылады ма? Әрине, дұрыс сұрақ. Бұл бітіргеннен кейін бір маман иесі болып шыққан сәтте бізде 2-3 курсқа барғанда өндірістік іс тәжірибеден өтеді. Өндірістік іс тәжірибеден өтіп жатқан кезде баланың бейімін байқап, қабілетін байқайтын болса, сол мекеме бірден оларды жұмысқа шақыртады. Қазіргі таңда 96% жұмысқа орналастыру, былтырғы түлектеріміздің жұмысқа орналастыру пайызы көрсетіліп тұр. Негізі құрылыс саласы жұмыссыз қалатын мамандық емес қой. Кез келген бітірген бала өзінің қабілеті болса, барлық жерде жұмыс істей алады. Енді біздің колледждегі әрбір бітірген бала жұмысқа тұрып кете алатын қабілеті бар. Және өзімізгілер мамандар арнайы жұмысқа орналастырумен қамтамасыз етілген.
Тамаша, осы орайда оқу орындарыңыздың жеткен жетістіктеріне қысқаша тоқталып өтсеңіз. Әр жылдың өзіндік жетістіктері бар. Ең бірінші жетістігіміз бізде білім саласындағы олимпиадаға қатысатын студенттеріміз 1-ші, 2-ші, 3-ші жүлделі орындармен қуантып мәртебеміз марқайтатын болса, сонымен қоса World Skills әлемдік чемпионат қозғалысына қатысып, құрылыс колледж деуге болмайды, Шығыс Қазақстан мен Қазақстанның атын асқақтатып жүрген кешегі студент бүгінгі әріптестеріміз бар. Осындай білгірде білімді, ой өрісі кең, сөйлей білетін, сөз өнері мәйегін тамзалатын дебат клубы бар. Ондағы да қатысып өзінің ой пікірін білісіп жатыр. Сонымен қоса ұстаздарымыз студентті ғана қатыстырып қоймай, өздері де ұшталып, әлде көптеген іс-шараларға қатысып, өздерінің ойын дәлелдеп, жүлделі орындар иеленіп жатыр. Сондықтан да құрылыс колледж туралы бүгінгі таңда сынаптай сырғыған уақытқа сыйғызып айтқызу мүмкін емес. Тарихы дастан болған колледж туралы білгілері келетін әрбір азаматша мен азаматты колледжімізге шақырамын. Жақсы, сұхбат сонда көрермендерімізге деген жылы лебізіңіз болса. Абай атамыз айтқандай, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан дегендей, барша осы көріп отырған айтарым бар бағдарламасындағы ұжымға шығармашылық табыс тілейміз. Және колледжімізге келіп, студент болып, болашақта өзіңнің бір қалаңды немесе тұратын тұрғын үйіңді салып, көркейтуіне үлес қосам десеңіздер, қазіргі бітіріп жатқан 9-ші, 10-ші, 11-ші сынып студент талапкерлерді колледжде көруге ашық есік күніне шақырамын. Қазақ елі, қазақ жұрты аман болсын. Әрқашанда елім дейтін, ертеңім дейтін азаматтарымыз тәрбиеленіп өсе берсін. Уақыт бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз, еңбегіңіз өрге жүзе берсін дегіміз келеді. Осымен бізге берілген уақыт тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.